Өз сөзіне өзі аумен, молодец, жаным менің. Ақбаян, Ақбаян. Роза апа, туған күніңізбен, деніңіз сау болсын, аман болыңыз, бай болыңыз. Роза апа? 100-ге жетіңіз, күліп ойнап жүріңіз. Мансұр. Аспаныңыз ашық болсын, 100-ге жете беріңіз. Көп ұзамай жазылып кетіңіз. Балаларыңызды Қызығын. Балаларыңыздың Қызығын. үйленгенін ұмытпаймыз. Балаңыздың үйленгенін ұмытпай жүріңіз дейді. Апа, туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, жасқа жасқа тола беріңіз, балаларыңыз жақсы күн көре беріңіз. Міне, осы барын жинап отырып, барлығымызға машина беріп кетсін. Бай болып кетейік. Тағы да, апа, туған күніңіз. Айғаным. Мама, қасына кел, тыңда. Әсел не? Барлығы арамызда ойнап күлетін. Ой, екі кеткісімен жүр. Екі кеткісімен жүр. Айша, Айша. Бергеш, бергеш. Şu көз. Айшаның бүгін туған күні. Айша. Айған, Айша, кел ортаға. Туған күнің, туған күнің. Жүгір, құттықта. Менен.